Қош келдіңіздер. Біз бүгін сіздерге Жауыз отбасы деген серияны түсіретін боламыз. Ал енді біз бастаймыз. Так, қызым, сен бар да дастарханға отыр. Қазір тамақ дайындаймын. Сен де. Ойбай. Бүгін анаң ашулы ғой. Білмеймін, әке. Уф. Бір мен ғана істеймін ғой тамақты, ешкім істемейді. Так, бүгін мен осы екеуін газды жағайын. Так, мына балық, ой, өзім жеп қойдым ғой. Балық, сосын ет. Қызыма лапша берейін. Так, мынау тез-тез піссін. Ойбай, тәлекелер қайда? А, ой, ана жерде тұр екен ғой тәлеке. Так, болды. Мынаны пісіре салайын. Так, мынау етті сковородкаға. Астындағы отты жағайын. Тез-тез піссін. Лапша. Пісті. Балық. Кеттім. Не болды? Жесеңдерші тамақтанды. А, вилка алайын. Анашым, лапша күшті болыпты. Мен енді өзімнің бөлмеме барайын. Жоқ, қызым, мына жақта жейміз. Анашым, жарайды, бара бер. Так, күшті болыпты тамағым. Так, тез-тез жинап тастайын. Так, кеттік. Қызым, мен тәтті жесем бола ма? Жоқ, мен саған айтып едім ғой, кешке ғана тәтті жейсің, ал қазір тәтті жемейсің. Жарайды, мен енді түсіп аламын ваннаға. Так. Түсіп алайын. Так, болды. Енді бетімді жуып алайын. Так, духи сегодня. Уф, күшті. Кача, кел. Мяу. Так, кел, екеуміз жатамыз. Так, жүр, жатайық. Ей, мен көзілдірігімді алып кеттім ғой. Ей, кеттік. Мына көзілдірігін неге қоя салшы? Жатайық. Ойбай, сағат неше болды? Өлі, түс болып қапты ғой. Тез-тез жуынып алайын. Бетім сүртейін. Так, енді түскі ас дайындайын. Продукт алып келу керек үйге. И сосын әкелеміз. Так, сондықтан тамақты үнемдеу керек. Осы. Сосын салат. Уф, мынау помидорлар көгеріп кетіпті. Мусорға тастай салайын. Так, енді не істесем болады? Сәбізбен не? Кетті. Холодильник жабайын. Так. Так, енді апарайын аналарды. Бір ұйқыбас сияқты ұйықтай береді. Так. Тойын тәлеке алынбады ғой. Так, болды. Енді аналарды шақырайын. Тұрыңдар, ұйқыбастар. Той, анашым, бір ұйықтап қалсақ, ұйқыбас дей бересіз. Мысығым сен ұйықтай тұр. Ой, енді таза ұйқыбассыңдар ғой. Той, ой, мен көзілдірігім қайда? Ойбай. Той, күшті ұйықтап отырмын, неге бұзып жібердің? Ой, сен де бар, жүріңдерші. Сендердің тұрғызуы қиын. Жүріңдер. Так, кел. О, түскі тамақ. О, бүгін басқа тамақ жедік қой. Не енді? Ана помидор көгеріп кетіпті. Не істедің енді? Мусорға тастадым да, енді оны жемейтін шығармыз көгергенді. Дұрыс істепсің. Так. Далаға шығып отырайық, жүріңдер. О, ойбай, бір жыл болды ғой. Үйден далаға шықпадымызға. Енді шығып отырық па? Қызым, не болды саған? Ой, ештеңе, просто күшті ұйықтап отқанға бұзып жіберді. Жүріңдер, сыртқа барып отырайық. Так, жүр, қызым. Анашым, неге біз орман жақта тұрамыз? Өйткені біз, қызым, саған оны сосын айтам. Кел, онан да отыршы. Орталарыңызға отырайын. Так, анашым, сағат уже 8 болыпты ғой. Ойбай, енді отырғанымызға 2 сағат болды. Жүріңдер, үйге кірік. Анашым, мен бір қытай игрушкамды енді жануар сияқтымды мына тығып қойған болатынмын. Көрейік енді мынаған. Міне, жүр, үйге барып ашайық. Жүрің. Так. Так, болды, есік жабылды, енді ке. Қане, бөлмеңе барып көрейік. Не бұл ол? Ой, мынандай. Вау, күшті ғой мынау. Кел, мынаған қойып қояйық. Болды. Достар, осымен менің жауыз отбасым аяқталды. Ал сау болыңыздар.